Ассалаумағалейкум, ағайын. Бүгін тізе мен буын ауруларына арналған ең тиімді халық емдерін ұсынамын. Жас ұлғайған сайын буындардағы сұйықтық азайып, ауырсыну пайда болады. Көптеген көрермендерім аяқ, буын ауруына қарсы табиғи, зиянсыз әдістер сұрайды. Осы сұранысқа орай, ата-бабамыздан қалған күнделікті қолдануға болатын емдік тәсілдерді жинақтадым. Бұл әдістерді тұрақты қолдансаңыз, буындарыңыз жақсарады. Әр емнің дайындалу жолын, қолдану тәсілін қысқаша түсіндіремін. Видеоны соңына дейін көріңіздер, денсаулығымызды бірге күшейтейік. Ең оңай ем, зімбір мен бал қосылған шай. Зімбір қабынуды басады, бал дәруменге бай. Бірнеше тілім зімбірді қайнаған суға салып, суығанда бір шай қасық бал қосыңыз. Балды ыстық суға салмаңыз, пайдасы жоғалады. Бұл шайды аш қарынға немесе тамақтан жарты сағат бұрын ішіңіз. 1-2 аптада буындарыңыз жеңілдейді, иммунитетіңіз де көтеріледі. Күнделікті әдетке айналдырыңыз. Келесі ем, қара зере майы. Бұл май буын шеміршегін қалпына келтіреді, қабынуды басады. Таңертең аш қарынға бір шай қасық майды жылы сумен ішіңіз. Дәмі ащы болса, балмен араластырыңыз. Екінші жолы майды жылытып ауырған буынға жағып уқалаңыз. Жылы орап түнде қалдырыңыз. 1 ай үзбей қолдансаңыз, буын икемділігі артады. Табиғаттың шипасы қара зере майын байқап көріңіз. Үшінші әдіс – желатин. Желатин – табиғи коллаген, буын мен сіңірге қажет. Кешке 2 шай қасық желатинді жарты стакан суға салып қойыңыз. Таңертең ісінген желатинге тағы су қосып, ерітіңіз. Аш қарынға ішіңіз, дәмін жақсарту үшін бал қосуға болады. 1 айлық курс жеткілікті, 6 ай үзіліс жасаңыз. Бұл әдіс буын сұйықтығын көбейтеді, шеміршекті қалпына келтіреді. Сабырлықпен қолдансаңыз, нәтижесін көресіз. Лавр жапырағы қайнатпасы буындағы тұзды шығарады. 15-20 лавр жапырағын 300 мл суға салып, 5 минут қайнатыңыз. 3-4 сағат бұқтырып сүзіп алыңыз. Күні бойы аз-аздан ішіңіз. Соңғы әдіс – қарақұмық ұны мен айран қоспасы. 1 ас қасық қарақұмық ұнын 1 стакан айранға араластырып, түнге қалдырыңыз. Таңертең ботқа тәрізді қоспаны таңғы асқа жеңіз. Дәмін жақсарту үшін бал, жаңғақ қосуға болады. Бұл қоспа буындарды нәрлендіреді, ағзаны тазартады. Күнделікті қолдансаңыз, нәтижесін байқайсыз. Бүгін буын ауруларына қарсы 5 халық емін ұсындым. Барлығы табиғи, бірақ әркімнің ағзасы әртүрлі екенін ескеріңіз. Қолданбас бұрын дәрігермен кеңесіңіз. Халық еміне уақыт керек, тұрақты болыңыз. Егер видео ұнаса, каналға жазылып пікір қалдырыңыз. Алда тағы пайдалы видеолар болады. Денсаулығыңыз мықты болсын. Келесі кездескенше.